көптеген байқауларда біз қалай айтсам болады, орынсыз қайтып көрмегенбіз. Жалпы 67 мектептің балалары жарысқа келе жатыр десе, қалада бір табан кішкене ойланып қалатын командалар да бар. Осы дронны біз, мысалы, пещераларға жібере аламыз. Пещералардан басқа сумен де жазылады. Шалғай алыстағы мектептерді дамыту керек болатын болса, ең бірінші әрине ол үшін арнайы база керек. Қазіргі таңда дүние жүзінде робототехника ғылымы кең қолданыс тауып отыр. Қарапайым сыладан бастап, космонавтикаға дейін роботтар көмегіне жүгінеді. Осыған орай еліміздің мектептерінде оқушылардың интеллектісін дамытатын инновациялық үйірмелер ашылып жатыр. Бүгінгі бағдарламада осы тақырыпты қозғаймыз. Робототехникадан жақсы нәтижеге қол жеткізіп жүрген мектептердің бірі Астана қаласының нөмір 68-ші мектеп гимназиясы. Мұнда арнайы үйірменің ұйымдастырылғанына 6 жыл болған. Балаларға берер пайдасы бұл жерде оқушылар тек қана теориялық білім емес, бұл жерде практикалық білім. Мысалы, информатика сабағында біз оларға теориялық білім береміз. Практикалықта болады, ол жерде компьютермен қалай жұмыс істеу деген сияқты. Ал бірақ жаңағынде логикаларын дамыту үшін, математика жағын арғарай жақсы түсініп білу үшін бізге осы робототехника саласы өте жақсы көмектеседі. Яғни өзінің алған білімдерін осы жерде практика жүзінде қолданылады. Оқушылар қызыққаны соншалықты үйден ойлап келген ойын осы жерге менімен бөліседі. Мысалы, осылай істесе қалай болады? Жарысқа мынандай бір жаңа тактика қолданайық, жаңа формула қолданайық, жаңа программа жазайық деген сияқты сондай өздерінің ойларымен бөлісіп жатады. Логикасын дамытады, сосын жаңа ұсақ моторикаларын дамытады оқушылар. Жаңа ұсақ детальдерді қалай қолдану керек екен, қарапайым ғана деталь болса, соны тиімді жағына қалай пайдалануға болады, инженерлік бағытын ашады оқушылардың. Жақсылық толқын 6 жылдан бері оқушыларға робототехниканың қыр-сырын үйретіп келе жатыр. Бастапқыда 10 шақты баланы оқытыпты, ал қазір үйірмеге қатысушылар саны 80-ге жуықтаған. Оның шәкірттері республикалық және халықаралық жарыстардан жүлдесіз қайтқан емес. 2017 жылы бірінші рет осы мектепте ашылып жатқан кезде, енді дамып келатқан кезінде мен осы робототехникаға келдім. Толқын жақсылық ағай екеуміз, тағы да балалар бар, бәріміз бірдей сол уақытта бастап, сол уақытта бәріміз бірдей дамып келаттық. Осы кезге дейін 2017 жылдан бастап қаншама деген жетістіктерге жеткеніміз бар. Республиканский международный жарыстардан жүлде орындарымыз бар. Байқауларда біз қалай айтсам болады, орынсыз қайтып көрмегенбіз. Ең біріншінде келген кезде робототехника келген кезде біз ештеңе түсінбедік. Мысалы, ол кезде біз не бар? 11 жастамыз, 10 жастамыз. Ештеңе білмедік. Андай бәрі қызық болып көрінеді. Бәрін үйренген келек тез-тез, бірақ оның бәріне уақыт керек. Мысалы, біз осы кезге дейін әлі толықтай білеміз деп те айта алмаймын. Робототехника күн сайын, жаңа жыл сайын дамып келеді, ел сайын. Оны артына қуып жетіп, әлі ілгерілмей жатырмыз. Мысалы, бірақ та осы жасыма дейін көптеген нәрсені үйрендім деп ойлаймын өзім. Үйірмеге қатысушылар негізден 3 бағыт бойынша білім алады. Бағдарламалау, үшті үлгісін жасау және роботтарды құрастыру. Бұл робот негізінде лабиринт сайысына арналған робот болып табылады. Моторлар олар EV3 арқылы, EV3-ға компьютер арқылы орнатылған программалар арқылы EV3 астындағы моторларға жүру, не қозғалу командаларын береді. Ультрацветовой датчик. Ультрацветовой датчик бұл роботтағы көз міндетін атқаратын бөлшек. Мысалы, робот бір жазықтықты көргенде сол жаққа қарай бейімделеді баруға. Біз жасаған робот осы екі датчикпен жүргізіледі. Екі датчигі ақ пен қараға реакция жасайды. Мысалы, линияның правилары осы робот линиямен өту керек. Бұл біздің өзіміздің жасалған карта. Жаңа заманда инновацияны игерген озат. Сондықтан жастардың осы бағытта білім-білігін шыңдап, тың идеяларды жүзеге асыруға бейімделуі аса маңызды. мектебіміздегі оқушылардың саны жыл сайын артып отыр. Робототехникаға қызығып, осы сайыстарға қатысып жүрген оқушылардың саны жыл сайын артып отыр. Оның бірден-бір дәлелі былтырғы оқу жылында халықаралық робототехника сайысынан біздің бірнеше оқушымыз бірінші, екінші орын жүлдегері атанса, биылғы оқу жылында да қарқынды дайындық үстінде. Яғни қараша айында мектебіміздің оқушылары Қарағанды қаласында болатын халықаралық робототехника сайысына дайындалып жатыр. Жалпы мектептегі оқушылардың қызығушылығы жыл сайын артып отырғандықтан, бүгінгі күні біз бірінші және төртінші сыныптарға арналған арнайы робототехникамен жабдықталған кабинет ашуды қарастырып жатырмыз. Алдағы оқу жылында ашамыз деген ойымызда бар. Жалпы 68-ші мектептің балалары жарысқа келе жатыр десе, қалада бір табан кішкене ойланып қалатын командалар да бар. Жарыста, әрбір қатысқан жарыстарында оқушыларымыз нәтижелі жүлделі орындармен келеді. Бұл робототехникадан халықаралық сайыста жеңімпаз атанған 8-ші сынып оқушысы Алдияр Ұтыбаев. Оның анасы осы үйірменің арқасында баласының жаңа қабілетін ашыла бастағанын айтады. Қазір үйдегі ұсақ-түйек электрониканы өзі жөндей алады екен. Осы таяуда баламның өзін таңғалдым, үйге келіп, андай кішкентай кішігірім весы бартын, электронный батарейкемен. Соны ашып тастап, тоққа жалғады балам. Сонда айтам, менің миым осыған жетпеді ме? А баламның миы жетіп тұр. Осының бақпалы осы робототехника деп ойлаймын. Өйткені сол электроникаға жақын ғой балам. Сондықтан сол жаққа қарай дамып жатыр балам. Мен өте ризамын. Мектебіміз осындай робототехниканы дамытып, балаларға қолдау көрсеткенге біріншіден мен мектепшілікке алғысым шексіз, ұстаздарымызға шексіз. Және де қазіргі жаһандану заманында бала өзі ыңғайына қарай бейімделеді ғой, сол балам сол ыңғайын тапқан сияқты. Қазір қазақстандық жастар робототехникадан халықаралық жарыстарда топ жарып жүр. Мысалы, таяуда ғана Сингапурда өткен әлем чемпионатында біздің оқушылар бас жүлдені иеленді. Оның алдында да жеңімпаз атанған. Бұл робототехника саласында білікті буынның өсіп келе жатқанына дәлел. Менің атым Август Алиасқар. Мен 38-ші мектеп лицейінің 11-ші Ә сыныбында оқимын. Және біздің командамыздың аты Venom. Әлиасқармен бірге Рахат, Тұранияхия, Бекзат есімді жас өрендерден құралған топ робототехника бойынша түрлі жарыстарға қатысып, білім-білігін шыңдап келеді. Сондай айтулы сайыстардың бірі First Global Challenge байқауы. Сутегі көкжиегі атты арнайы тақырыпта өткен конкурста Venom командасы да сутегіні қолдану бойынша робототехникалық жобаларын ұсынған. Алғашқысы гидроген атомын бөліп алып, резервуарға қосуды мақсат етеді. Менің атым Бекзат, мен Venom командасының инженерімін. Осы роботты командамызбен жинадық. Бұл робот шарлар жинауға, мысалға, екі түрлі шар болады, сутек пен оттек. Екеуін жинап, резервуарға салып, фильтрация жасайды. Соның арқасында бізге бал қосады. Осылай айналып тұрады да, шарларды осылай жинайды. Осылай жинайды. Содан кейін бұл резервуар, біз шағын резервуар жабылады. Осылай жабылады. Содан соң бізге резервуарға салу үшін оны көтеру керек болды. Біз бірнеше варианттарды қолдандық. Бірақ соңғысы осы вариант болды. Ол шестеренкалар арқылы осы шариктерді көтереді. Міне осылай көрсетсек, осылай көтереді. Осылай көтерген соң резервуарға шарды лақтыра береді. Содан соң екінші проблема болды. Бізде ол 1 метрге көтеру керек болды. Себебі бізде ол робот өзі көтерілу керек болды, және де шарларды 1 метрге көтеру керек болды. Біз сервомотормен және де шестеренкамен қоса цеппен жүру әдісін қолдандық. Міне батырманы басып, ол көтеріледі. Осылай көтерілген соң бізге осы шарларды түсіре беруге және өзін көтеруге тиімді вариант болды. Мен ол жарыста программист болдым. Және кейде роботты құрастыруға да көмектестім. Роботқа программа жаздым. Және біз ол жарыста тек қана өзімізге емес, және басқа командаларға да, мысалы Моңғолстаннан келген командаға да код жазып бердік. Venom командасының First Global Challenge сайысында көрсеткен тағы бір жобасы сутегіні тасымалдауға арналған дрон аппараты. Аса жарылғыш келетін газ түрін адам аяғымен құбыр жолдар үшін қиын жерлерге дәл осы құрылғы жеткізсе дейді. Туған құсап болса дронны біз мысалы пещераларға жібере аламыз. Пещералардың басқа сумен де жазылады. Сол себепті біздің дронымыз бұл өте қолайлы деп ойлаймыз. Соған қоса, біздің дронымыз осы мейкблок базасына жасалған. Мейкблок ол программистерге арналған детальдар, конструктор, және бұл робот магниттерден жасалған. Магниттер қосылу арқылы біз дронға көп деген формалар жасалаймыз. Мысалы, магниттерді ауыстырып осылай жасағанда, бұл дронда тіпті стеналарға да жабыса алады, сол жүре алады. Сол себепті біз осы тасымалдау түрін алдық. Біз Social Media Challenge категориясы бойынша кубок алдық. Social Media Challenge категориясы деген не? Бұл біздің барлық осы жаз айларында болған дайындықтарымыз. Сол біз мысалы балалар үйіне бардық, осы роботтарды көрсету, инженер, будущий инженерлерді мысалы алу. Сол барлығын біз видеомонтаждап, барлығын Инстаграмда әдемілеп көрсеттік. Біз робототехникада алғашқы жылдары қатысып жүрген кезде тек бізге осы сумо, жассыздық қоймен жүру деген сияқты роботтың өзін қозғалтып белгілі тапсырманы орындау қызықты болатын. А кейін келе мына STEM жарыстары болсын, мына First жарыстарына қатыса бастаған кезде біз білдік, яғни тек қана робот жарысына қатысып қана қоймай, белгілі бір мәселелерді шешіп, елге, қоғамға пайда келтіруге болатындығын түсіндік. Балалар да олар белгілі мәселені шешкен барысында өздері сол қызығып, әрі қарай, осы нәрсені осылай жасауға болады екен ғой, немесе елімізде белгілі бір электроника саласын, немесе робот техника саласын дамытуға болады екен ғой деген ой қалыптасатыны ол күмән келтірмейді деп ойлаймын. Веномның жігіттері күрделі роботтарын ойластырып, халықаралық деңгейге шығып жатқанда, арттарынан еріп келе жатқан бауырлары Гүлзира Серікбайқызы айтқан роботтарды құрастырып, жетістікке жетіп жүр. Мен Айдархан Бауыржан, 7-ші сыныпта оқимын. Енді бұл робосумо дегеніміз екі роботты салыстырып, кім бірінші линиядан қуатып, линиядан асырып болмаса, линиядан қуатып ұстау керек. Сол себепті робосумо деп аталады. Бұл ережесі күрес сияқты кәдімгі шын өмірдегі. Сол үшін қазір енді бастап көрсетейік сіздерге де. 1, 2, 3. Дәл осы кезде менікі қуаса, еле шығып кетсе, мен ұтылып қаламын. Менің атым Акбар Дәулет, мен 7-ші жасымда оқимын. Менің роботым робосумо. Ол да күреседі, иә? Сіздікі? Менің атым Мұратбек Қайдар, мен 7-ші жасымда оқимын. Бұл роботтың аты робот тазалаушы. Бұл қазіргі таңда далада, табиғатта қоқыстарды тазалайды. Мен Ақсанай, бұл 7-ші сыныбында оқимын. Нөмірі біз екеуміз бірге желбестік роботын жасадық. Ол қолайлы болғаннан кейін оны жасауға өте оңай. Негізі, егер мектепте робототехника саласын бағытын дамыту үшін, негізі жалпы мектептің өзі көзқарасы осы бағытта болу керек деп ойлаймын. Мысалы, біздің мектепте қадырғаз Камал үшін өзі информатика, робототехниканы өте мықты түсінетін мамандық болғандықтан бізге бүгінгідей First жарысына қатысуға мүмкіндік жасап жатыр. Және осының нәтижесінде, биылғы жетістіктің нәтижесінде біздің мектептер жаңағы ресурстық орталық ретінде ашылайын деп жатыр, осындай жоспарланып жатыр. Яғни біз айналамыздағы барлық мектептерге, осы аудандағы біз көмектесе аламыз. Ал егер шалғай алыстағы мектептерді дамыту керек болатын болса, ең бірінші әрине ол үшін арнайы база керек, және ол сатып алынған базамен жұмыс жасайтын мұғалімді даярлау керек. Гүлзира Серікбайқызы бастапқыда робототехника үйірмесіне 3-4 бала ғана қызығатын деп ағынан жарылды. Ал қазір робот құрастырып жүргендер кезекке тұратындай көбейіп келе жатыр. Қызығушылықты оятып, не дәл уақытында көріп, бұлақтың көзін ашу жастарындар мен осы саланың дамуына зор үлес қосары анық. Біз көрсеткен Веномдық жігіттер соған дәлел.